Жамбыл облысында 2020 жылға қарай қарқынды алма бақтың аумағы 500 гектарға жетеді. Қазір аймақ бағбандары бұл іске белсене кірісіп жатыр. Олар жұмысты жүргізу үшін мемлекет ұсынған жеңілдіктерді барынша пайдаланып отыр. Басым көпшілігі отбасылар мен кооперативке бірігіп лизингке дайын бизнес құрып алған. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз сабақтайды. Әулеті ауыл шаруашылығы кооперативінің құрамына 10 отбасы біріккен. Олар 50 гектар бақты өздері бөліп жұмыс істеп отыр. Жоба Агробизнес 2020 бағдарламасы аясында іске асырылды. Бағбандар 125 мың түп алмағашын Сербиядан әкелген. Келер жылы гектарынан орта есеппен 40-50 тонна өнім алмақ. Қазір ағаштарды агрономдар жіті бақылап отыр. Өсіп өнгенше Польша, Сербия және украиналық мамандар басы қасында жүреді. 25 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. 5 гектар бізге отбасымызға 67 миллион қайланды. Бұны біз 10 жыл ішінде отбасымызбен лизинг қалдық, 10 жыл ішінде төліп бітіреміз. Осы 67 миллионның 40%-ын қазір өкімет бізге субсидия ретінде қайтарып береді. Өте жақсы бизнес. Бау тамшылатып суарылады. Ішіне сиымдылығы 5000 текше метрлік бассейн орнатылған. Судың бұл мөлшері бір аптаға жеткілікті. Ал ағаштарды қолайсыз ауа райынан бұршаққа қарсы тор қорғайды. Қазір мұнда алманың 5 түрін өсіріп жатыр. Болашақта бұл жерден 2000 тоннаға дейін жеміс сақтайтын қойма салынады. Өнімді Ресей мен Қытайға экспорттамақ. Өткен жылы облыста жалпы алаңы 100 гектарда 2 жоба 50 гектардан осындай іске қосылған болатын. Биыл тағы осындай 50 гектардан 2 жоба 100 гектарға бақ іске қосылуда. 2 жылдың ішінде бұл жұмыстарға 2,6 миллиард теңге қаржы бағытталды. Егер кооперативке біріксе, мемлекет ерекше қамқорлық жасайтындығы жергілікті бағбандардың ертеңгі күнге деген сенімін арттырған. Сондықтан ұжым болып жұмыс істеп, кәсіпті жандандыруға күш салып жатыр. Оның үстіне кооператив тиімділігі өнімнің өзіндік құнымен кететін шығындарды азайтуға мүмкіндік береді. Қазір облыста 4 кооператив тек осы бағытта еңбектенуде. 2018 жылы тағы осындай 2 жоба қолға алынбақ. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, Хабар 24.